Сәлеметсіңдер мен құрметті оқушылар, әдебиетті оқу сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы сақтан қорға көмектес, 68-ші сабақ. Сабағымыздың мақсаты шығарманың тақырыбы мен негізгі ойын анықтаймын. Сөйлеу барысында иллюстрацияларды пайдаланамын, постер жасаймын. Ойлан тапсырмасы. Суреттегі заттардың қызыл түстерінің ортақ мағынасы болуы мүмкін бе? Суреттегі заттардың қызыл түстерінің ортақ мағынасы болуы мүмкін. Халық ұғымында суреттегі қызыл түстер нені білдіреді? Халық ұғымында суреттегі қызыл түстер сақтануды білдіреді. Біріншісі қорғау, екіншісі сақтану, үшіншісі көмектесу. Білгенге маржан. Қызыл крест және қызыл жарты ай халықаралық қозғалысы қарулы қақтығыстар кезінде бейтараптық танытып қарсылас жақтарға тек гуманитарлық медициналық көмек көрсетіледі. Бұл қозғалыс 1863 жылы құрылған, оған әлемнің 74 елі мүше. Штаб-пәтері Женева қаласында орналасқан. Қазақстан Республикасында ұлттық қызыл жарты ай қоғамы 2002 жылы құрылды. Түсініп, оқы, қызыл кітап. Қашқан кезде адамнан ізін қандап, тау ешкісі өтеді құзыңды аңдап, қызыл кітап тіржан темесін деп, хайуанатқа берілген қызыл мандат. Баяғыдай көбінің хәлі бірақ, мойындарын үзеді әлі бұрап, қызыл кітап бұл өзі қызыл кітап, тісі жұқа астары қалыңырақ. Әттең бірақ аспанның бұлты биік, жаңбыр емес өтеді сілті құйып, қара жерді жылатып, еңіретіп, кетті солай дронттың өмірі өтіп. Екі ғасыр бұрын біз ең ақырғы су сиырды өлтірдік мөңіретіп, қызыл жасыл зер өмді қалай тұр, тотылардың музейде талай тұр. Осыны айтсаң күрсініп тоқтайды жел, өкініштің мылтығын оқтайды шөл, солқ-солқ етіп жылайды опат болған перзенттерін еске алып жоқтайды жер. Бұдан көріп, ақыры бұдан көріп, таласқаннан не таппақ, не таппақ құлан керек. Жоғалтқанды жоқтаған жөн болған мен, жоғалтпаған жақсырақ одан көрі. Қадыр Мырзәлі. Бұл жерде дронта құсының және тотықұстардың қызыл кітапқа енген кітаптар, құстар берілген екен. Мандат дегеніміз рұқсат, куәлік, сілті. Бұл жерде химиялық ол жаңбыр деген мағынада дрон дегені салмағы 20 келідей ұшалмайтын құс. 17-18 ғасырда жойылып кеткен құстар туралы берілген екен бұл мәтінде. Білгенге маржан, халықаралық табиғатты қорғау одағы. 1948 жылы тіршілікті қорғауды қолға алды. Бір жылдан соң сирек кездесетін түрлерді қорғайтын комиссия құрылды. Комиссияның міндеті жойылып кетудің аз-ақ алдында тұрған өсімдіктер мен жануарларды зерттеп, қорғау, оларды бір кітапқа топтастыру. Комиссияның төрағасы Питер Скотт адамдардың қып-қызыл түске назар салып, сәл де болса ойлану үшін тізімді қызыл кітап деп атауды ұсынды. Ең алғашқы қызыл кітап 1963 жылы жарық көрді. Бұл адамзаттың табиғатты қорғау үшін жасалған алғашқы қадамдарының бірі болатын. Өлеңдегі негізгі ойды түсіндір. Өлеңдегі негізгі ой – қорғау, көмектесу, сақтау. Өлеңдегі қай сөздер аяныш тудырады? Өлеңдегі аянышты сезімін тудыратын сөздер мойнын үзеді, әлі бұрап, жылатып, еңіретіп, мөңілетіп, жоқтайды сөздері. Дәлелде 5-ші тапсырма, ақын жырлаған мәселе біздің жерімізде ғана бар ма? Жоқ, ол бүкіл әлемде ақын жырлаған мәселе бар. 6-ші тапсырма, бұл тұжырымдар нені білдіреді? Қызыл кітаптың мазмұны жасыл, қызыл кітаптың беті қызыл. Қызыл кітаптың мазмұны жасыл, тұжырыма сәйкес келеді. Құрастыр. 7-ші тапсырма, жер мекенімізді сақтайық тақырымда жар қағаз постер жасаңдар. Жер мекенімізді қорғайық, жер мекенімізді бағалайық, жер мекенімізді аялайық, жер мекенімізге
көмектесейік. Өлеңнің ұнаған жұмағын жаттап аламыз. Үй жұмысы үлкендердің көмегімен қызыл кітапқа кірген еліміздегі жануарлар туралы қысқаша хабарлама жаса. Елімізде киіктер қызыл кітапқа енді, қазіргі кезде адамдар оны көптеп заңсыз атып алуда. Сондықтан киікті атуға тыйым салынды. Жануарларымызды жанашырлықпен қорғап сақтайық. Сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.